Қызылордалық оқушылар тоғызқұмалақ ойынның электронды әліппесін жасап шығарды. Талабы таудай өрендер 4000 жылдық тарихы бар қойшылар алгебрасын 3D форматында төрткіл дүниеге таныстыруды мақсат еткен. Дарынды жастардың туындысы халықаралық байқауда мойындалғаннан кейін мемлекет тарапынан патенттеліп, авторлық құқық берілді. Бағлан Төлебай Қызылорда қаласындағы нөмірі 4-ші дарынды балаларға арналған мектеп-интернаттың оқушысы. Бала күнінен сурет салып, қағаздан түрлі мүсін жасауға құмар болған ол, қиялындағы дүниелерді компьютерлік бағдарламалар арқылы жүзеге асыра бастайды. Тың ізденістің нәтижесінде тоғызқұмалақ ойынның 3D форматындағы әліппесін жасап шықты. Тоғызқұмалақ ойынның электрондық әліппесі 3D Max бағдарламасына жасалған. Бізде облысымызда осы бағдарламаны үйрететін арнайы кәсіби мамандар жоқ. Сондықтан бұл бағдарламаны өз бетімше, яғни кітаптар арқылы, интернеттегі ресурстар болса, сабақтар арқылы үйренуге тура келді. Бірақ соған қарамастан осы өзім кішкене жобалар жасап, әртүрлі жаңағы ғылыми бағыттарға, ғылыми жобаларға, осы жарыстарға осы жобамды жіберіп отырдым. Тоғызқұмалақтың әліппесінде Мағжанның да қолтаңбасы бар. Сыныптас екі дос өткен жылы осы еңбектерін халықаралық ғылыми жобалар байқауына ұсынып, екінші орын алыпты. Ең бастысы олар 27 елдің 200-ге тарта дарынды өрендерінің арасында топ жарды. Халықаралық жарыс болғандықтан қазақша және ағылшынша шығарғанбыз. Ағылшынша да бар бұл жобаның. Және алдағы уақытта үш тілде жасалынып және де ойын ойналатын қып шығарғымыз келіп тұр. Төлебай Бағлан облыс сыр жастарының әлеуетін арттыруға, жаңашылдық қабілетін қалыптастыруға арналған сыр үміті самғау байқауларының жүлдегері, сонымен бірге мемлекеттік грант иегері. Сондықтан да біз Бағланды мектепте үлгі тұтамыз. Ұлы Абай сүйсініп ойнаған тоғызқұмалақты сыр өрені онлайн түрінде әлем балаларына жеңілдері тез үйретуді қалайды. Мақсатым пайда табу емес, ұлттық ойындарды насихаттау, дейді жас өрен. Сондай ақ Бағлан қойшылар алгебрасының электронды ойын нұсқасын дайындауға кірісіп кетті. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, Қызылорда.